Covid Chronicles бағдарламасының кезекті шығарылымында коронавирусқа қарсы екпені жаппай егу жұмыстарының қашан басталатынын айтамыз. Екпені шамамен 10 миллион адамға егуді жоспарлап отырмыз. Вирус көршіп тұрғанда елордалық жедел жәрдем қызметі қалай жұмыс істеді? Дәрігерлер неден қорықты? Бізде ұзын сонар кезек болды, себебі науқастардың барлығын бірдей қабылдау мүмкін болмады. Оңтүстік Кореядағы коронавирус, ел астанасы Сеулде неліктен карантин шаралары қатаңдатылды. Маска тақпағандарға 100 мың мөлшерінде айыппұл салынды, бұл шамамен 90 доллары. В 2021 жылғы ақпанның соңында Қазақстанда тұрғындарға коронавирус инфекциясына қарсы екпе жаппай егіледі. Бұл жұмыстар ресейлік Спутник V вакцинасы сынақтан өткен соң басталады. Жуырда қазақстандық СХА фармация дистрибьюторы мен Ресейдің тікелей инвестициялары қоры екпенің 2 миллион данасын елге жеткізу бойынша келісімге келген. Вакцина Қарағанды фармацевтикалық кешенінде өндіріледі. Өндіріс бірнеше кезеңнен тұрады. 80 мың дана ақпан айында дайын болады деп жоспарланған. Алғаш болып олар дәрігерлерге, мұғалімдерге, күшті құрылым қызметкерлері мен вирус жұқтыру қаупі жоғары санаттағы азаматтарға салынады. То есть 2 миллиона доз гарантировано. Дальше у нас ведутся сейчас переговоры по дальнейшим поставкам, пока 2 миллиона доз. В целом мы планируем привить порядка 10 миллионов. 2 миллион дананың жеткізілетіні анық. Қазір бұл санды ұлғайту бойынша келіссөз жүріп жатыр. Жалпы екпені шамамен 10 миллион адамға егуді жоспарлап отырмыз. Науқастармен байланыста болған азаматтардың тобын анықтадық. Бұл санатқа жататындардың жас аралығы 18 бен 60-тың арасында. Алдағы уақытта зерттеудің соңғы кезеңі аяқталған соң вакцина салынатындардың санын көбейтуіміз мүмкін. Если будет расширен этот возрастной диапазон, соответственно, мы сможем расширить тогда количество участников вакцинации. Денсаулық сақтау министрі Алексей Цойдың мәліметінше, Жамбыл облысындағы зауытта өндіріліп жатқан отандық вакцина нарыққа көктемнің ортасында шығарылуы тиіс. Соңғы деректерге сүйенсек, Қазақстанда коронавирус жұқтырғандардың саны 162 мыңнан асты. Я помню, как сейчас. Олкес қазіргіде есімде. Теледидардан алғаш рет естігенде бізге еш қатысы жоқтай көрінген. Дәрігер болсамда осылай ойладым. Алайда вирус Нұрсұлтанға жеткенде қорқыныш пайда болды. Себебі ол туралы біз ештеңе білмедік. Белгісіз вирусқа дайын болмадық. Тұрғындар ғана емес, медицина мамандары да абдырап қалды. Егер дәрігерлер дайын болғанда тұрғындар жаппай үрейге бой алдырмас еді. Жедел жәрдем науқастарды стационарларға алып келеді. Алайда ұзын сонар кезек пайда болып, науқастардың барлығын бірдей қабылдау мүмкін болмады. Бәріміздің бойымызды үрей биледі. Оны жасырып қайтеміз. Была паника, что-то скрывать. Ең ұзақ ауысым кезінде тәулік бойы жұмыс істедік. Себебі мені ауыстыруы тиіс маман ковидпен ауырып қалды. Сондықтан оның орнына шығуға тура келді. Жұмысқа вирус жұқтырып алмасақ екен деген үмітпен келетінбіз. 2020 жыл өте ауыр болды. Дәл мұндай пандемия кезінде өмір сүреміз деп ешкім ойлаған жоқ. Бір-бірімізді қолдаудың, инфекциялық тәртіпті ұстанудың, маска тағудың маңызын жете түсіндік. Бұл кезеңнің бізге сабақ болғаны анық. Обадан қорғайтын бұл киім аса қауіпті инфекция жұқтырған азаматтармен жұмыс істеу кезінде қолданылады. Өткен жылдары біз оны дұрыс киіп шешуді ғана оқитынбыз. Енді күн сайын киетін болдық. Онда Алматы станциясында жұмыс істейміз. Жас дәрігерлерге коронавирус анықталған адамға бара жатырмыз дегенде, олардың көзінен қорқыныш байқаймыз.
когда мы ежедневно... Тіпті жүргізушілердің өзі де үрейге бой алдыратын. Олар вирус жұқтырып алсақ, отбасымда кім асырайды деп уайымдайтын. Мұндай сәттер көп болды. Мен де қорықтым. Дегенмен осы мамандықты саналы түрде таңдағандықтан бойымды барынша тезірек жиып алуға тырысатынмын. Сонша қорқатын болсам, жастарға қалай ақыл айтамын деген ой үнемі көкейімде тұрды. Значит, если я буду бояться, вот такая опытная, что я буду, какой пример молодым показывать? Сказать честно, если вы бай... Шынымды айтайын, моншаға баратын болсаңыз, будың не екенін жақсы білесіз. Біз сондай жағдайда жұмыс істедік. Сөйлеу қиын, сондықтан дауысыңды қаттырақ шығарасың. Көзілдірік буланып кетеді. Ештеңе көрінбейді. Қорғаныс киімін шешкен соң бетіңде көзілдіріктің ізі қалады. Терге әбден малшынғаныңды түсінесің. Үйге шаршап, шалдығып жетесің. Таңнан кешке дейін мұндай киімді киіп жүру өте қиын. Әсіресе жазда. Оны шешкен соң моншадан шыққандай күй кешесің. Сондықтан үйге келе сала төсекке құлайсың. Усталость, но все равно. Домой приходишь, падаешь. Вначале вообще город, стационары были не подготовлены. Это же потом же подготовили... О баста стационарлар мұндай жағдайға дайын болмай шықты. Қонақ үйлер провизорлы стационарлар кейін ашылды ғой. Науқасты қабылдап орналастырғанша көп уақыт жоғалтатынбыз. Соның салдарынан басқа науқастар күтіп қалады. Осыған байланысты жедел жәрдемге хабарласқандардың саны өте көп болды. Желі бір сәтке де босамайтын. Үрейге бой алдырған тұрғындар кез келген сұрақпен хабарласа беретін. Сәл ауырып қалды ма, бірден 103-ке қоңырау шалады. Сондықтан желіге тыныштық болмады. Науқастарды уақытылы алып кетіп, оларды дәрігерлердің қолына өткізгенше көптеген кедергілер кездесті. Тұрғындар бізге сене ме, сенбей ме, ол жағын айта алмаймын. Бірақ біз қолдан келгеннің бәрін жасадық. Науқастарды жеткізумен айналысқан бригадаларда, басшылықта бар күш-жігерін жұмсады. Выездные бригады, в том числе вот мы администрация. Что от нас зависело, мы делали. Науқастан айырылып қалған кездеріңіз болды ма? Иә, болды. Мұндай жағдай науқасты ауруханаға алып бара жатқанда кездесті. Қателеспесем, оның жасы 35-те еді. Жол бойы әңгімелестік. Кенет қан қысымы көтеріліп кетті. Бұлай болады деп күтпедік. Кардиохирургия бөлімшесіне жақындағанымыз сол еді, жүрегі тоқтап қалды. Қанша тырыссақ та аман алып қала алмадық. Жансақтау бөлімінің мамандары да барын салды. Осындай кісі өліміне куә болған сәттерді ұмыту өте қиын. Өз-өзіңе келу үшін біраз уақыт қажет. Алайда жұмысымыз осындай болғандықтан көнеміз. То есть долго отходишь. Ну, у нас работа такая. Наши сотрудники, вот фельдшера, врачи, более стали относиться... Фельдшер, дәрігер сияқты мамандарымыз біршама есейген сияқты. Именно вот эта пандемия... Пандемия оларға артылған жүктің қаншалықта ауыр екенін түсіндіріп берді. Қыз жігіттер өте жас сияқты. Алайда олар жағдайы ауыр науқастардың өмірі үшін жанын салып жұмыс істеді. Бір сөзбен бұл мамандар вирус жұқтырған азаматтарға лайықты қызмет көрсете білді. Конечно, врачи, но среди них есть и молодые фельдшера, которые обслуживали достойно. Поработы к лучшему изменился, например, то есть отношение уже... Қызметімізде оң өзгерістер байқала бастады. Жедел жәрдемге деген көзқарас өзгерді. Осыған дейін дәрігерлерді көп ешкім бағаламайтын. Ал COVID тараған кезде олардың жанкештілігін бәрі көрді. Провизорлық орталықтағы әріптестерім үй көрмей жұмыс істеді. Ауруханада жиі түнеді. Тіпті вирустан көз жұмған медицина мамандары да бар. Коллеги, которые то от ковида тоже вот летальным исходом заканчивались. И все-таки эта пандемия, наверное, дала... Пандемия адамдарға көп дүниені ұқтырды. Нақты айтсақ, дұрыс өмір сүруді. Айналаңдағылармен дұрыс қарым-қатынас орнатуды, дұрыс тамақтануды үйретті. Жақын жандарды жақсы көрудің, оларды қолдаудың маңызын еселеп арттырды.
Присутствие пандемия бізді бір сілікіп алды. Я думаю, пандемия как бы дала людям немножко... Стрекнула нас. Оңыстық Кореядағы коронавирустың үшінші толқыны алдыңғы екеуінен де қауіпті болып шықты. Індеттің ошағы ел астанасы Сеулде карантиндік шаралар қатаңдатылды. Бұл талаптар жөнінде бізге менің әріптесім Владислав Цой айтып береді. Влад, қайырлы күн. Қазір оңыстық Кореядағы Сеул қаласындағы ахуал қандай? Южная Корея сейчас идет третья волна коронавируса. Оңыстық Кореяда қазір коронавирустың үшінші толқыны жүріп жатыр. Біріншісі былтыр көктемде басталды. Вирустың екінші толқыны күзде тіркелді. Қазір үшіншісін бастан өткеріп отырмыз. Осыған байланысты билік сақтық шараларын күшейтті. Сондықтан ахуал біртіндеп тұрақталып келеді. Осыған дейін мұндай шаралар қабылданған жоқ. Мәселен, 4 адамнан артық жиналуға тыйым салынды. Бір отбасының 5 адамы ғана кафеге бірге бара алады. Егер бір-біріне бөтен 4-тен көп адам бір жерге топтасса, 100 000 вон мөлшерінде айыппұл салынады. Бұл шамамен 90 доллар. Кафе, мейрамханалар кешке 9-ға дейін жұмыс істейді. Ғимарат ішінде бір үстел басында 4 адамнан артық отыруға тыйым салынған. Тек бір отбасының адамдарына ғана рұқсат етілді. Масканы ғимарат ішінде де, далада да тағу тұрғындарға коронавирустың алғашқы толқыны кезінде міндеттелді. Қорғаныс құралынсыз жүру тек тыныс алуы қиын азаматтарға рұқсат етілді. Маска тақпағандарға 100 000 вон немесе 90 доллар мөлшерінде айыппұл салынды. Коронавирустың алғашқы толқыны Тегу деген шағын қалада тіркелді. Қазақстандық өлшеммен алатын болсақ, бұл облыс орталығына ұқсайды. Ал қазір вирустың үшінші толқыны Сеул қаласы мен Кенги өлкесінде жүріп жатыр. Бұл Ақмола облысы мен Нұрсұлтан қаласы сияқты. Оңтүстік Кореяда 51 миллионнан астам адам тұрады. Оның 20 миллионы Сеул мен Кенги өлкесінде өмір сүреді. Мұнша адамды бақылауда ұстау өте қиын. Кореяға сырттан келгендердің барлығы 14 күндік карантинде болады. Бұл талапты бұзғандарға біріншіден айыппұл салынады. Тіпті бұл азамат елден қуылуы мүмкін. Мұндай жағдайлар бірнеше рет кездесті. Елден аластатылғандардың арасында Қазақстан азаматтары бар ма, жоқ па, ол жағы есімде жоқ. Алайда бұл талапты бұзған шетелдіктері бар. Коронавирустың бірінші және екінші толқыны кезінде кореялықтар жаппай үрейге бой алдырған жоқ. Тек Тегу қаласында науқастарға ауруханаларда орын жетпей біраз шу болды. Сондықтан олар өзге науқастардың орнына ковид жұқтырғанды жатқыза бастады. Қазір бұл жағдай Сеул қаласында қайталанып жатыр. Науқастарға орын жетпейді. Осыған байланысты дала госпитальдары пайда бола бастады. Сондықтан тұрғындардың жағдайы тұрақты болса, ауруханалардың қызметіне жүгінбеуге кеңес беріліп жатыр. Себебі қазір оларда орын жоқ. Әзірге вакцина жоқ. Мамандар екпе 2021 жылдың екінші жартысында жасалады деп болжап отыр. Олар тұрғындарға жаппай вакцина салуға асықпайды. Әуелі әсерін анықтап алмақшы. Себебі Ақш және өзге елдерден екпенің кері әсері жөніндегі хабарламалар келіп жатыр. Сондықтан оны жалпыға бірдей егу өте қауіпті. Влад, бізге сұхбат бергеніңе алғыс айтамыз. Сау бол.